Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында еліміздің спорт ардагерлері мен басшылары және ұлттық құрама мүшелері бас қосып, елбасының кандидатурасын президенттік сайлауға ұсынған съезд шешіміне қолдау білдірді. Жалпы еліміз егемендік алғалы спорттың барлық түрлері тек алға жылжып келеді. Мәселен, Лондон олимпиадасында 200-ден астам мемлекет арасында үздіктер сапына қосылған Қазақстан тек саясатта ғана емес, спортта да қарыштап танып келеді. Алдағы жылдарда олимпиада сынды байрақты бәсекелер күтіп тұр. Жауапты жарыстардың қарсаңында елдегі саяси тұрақтылық спортшылар қауымы үшін де аса маңызды, дейді шараға қатысушылар. Елімізде спорт нысандар көпте бой көтеруде. Негізінде елдің спорттық табыстары мемлекет мүмкіндіктерін ең жарқын көрсеткіші. Ел үкіметінің алдына 2020 жылға дейін халықтың 30% спортпен шұғылдануға шақыру мақсаты қойылған. Осы айтылғандардың бәрінің жүзеге асырылуы елімізді бүкіл әлемге жаңа қырынан танытады.